Assalamu alaikum, kurmetti görürmen. Almaty arnasının tikelei eferinde jañalıktar. Studiyada men Qayrat Sabitbekova jäne ärptesim Bulbul Qalnurqızı. Bugün köretinderiñiz. Mäjlis janınan qoğamdıq palata qurulat. Qazir endi kelesi aptada quramı aytılat. Elimizde jıl basından beri qant bağası 61%-ğa qımbattağan. 1 kilogramı 609 tenge aralığında satılıda. Almaty'da yer adam zeynetkerde tonap ketti. Küdükte aram piğılın kalay iske asırgan. Qasım Jomart Tokayev Resey Prezidenti Vladimir Putin'men jahın karım-qatnasta ekenin aytta. Qatar Ekonomikalıq Forumının arnaya paneldik sessiyasında memleket başçısı Resey Kazakstan'ın senimde odaktası dedi. Al Resey Ukrayna kaktığısın bibit jolmen şişu jollarına qatısты suraqqa jawap bergen Kazakstan Prezidenti келіссөздерді жалғастыра берудің маңызды екенін атап өтті. Оның пікірінше, бұл қақтығысты шешуге тараптардың ерік-жігері қажет. Сонымен қатар, мемлекет басшысы халықаралық қауымдастықтағы пікір қайшылығы мен аталған мәселені шешуде Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінің қауқарсыздық танытып отырғанын тілге тиек етті. Мәжіліс жанынан қоғамдық палата құрылады. Оған парламенттік және парламенттік емес партия өкілдері, еліміздегі парламентаризм мәселесімен терең айналысып жүрген азаматтар, қоғам белсенділері, саясаттанушылар мүше бола алады. Депутат Ерлан Сайыровтың сөзінше, палата аясында қоғам өкілдері заң жобаларын қарап, қоғамдық сараптама жасау арқылы өзекті мәселелерге тәуелсіз, объективті пайымдарын айтады. Төменгі палата төрағасы Ерлан Қошанов аталған қоғамдық палатаның жұмысын тікелей өзі қадағалайтынын атап өтті. Талқылап жатқан мәселе өте өзекті мәселе. Бұл әлгі жаңа бекең айтқандай қойшыны көбейту емес. Шын айтса, бұл тағы да бір қосымша бізге бір алаң ашу. Президент айтты ғой. Мынау пікірталас соның барлығы көшеде емес, митингтерде емес, осы мәжіліс қабырғасында бірінші кезекте өту керек деп. Қызу қоғамдық пікірталастар. Міне сол үшін осы құрылып отыр. Қазір енді келесі аптада құрамы айтылады. Елімізде жыл басынан бері қант бағасы 61%-ға қымбаттаған. Ал әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлар құны 19,9%-ға өсіпті. Ол туралы мәжіліс депутаты Фахриддин Қаратаев вице-премьер Роман Склярға жолдаған депутаттық сауалында айтты. Оның келтірген дерегі бойынша бүгінде республиканың қантқа деген жылдық қажеттілігі орта есеппен 550-600 мың тонна. Ал өзімізде өндірілетін қант көлемі небәрі 10%-ын жабады. Бүгінгі күні қанттың бағасы шырақтап 1 килограммы 609 тенге аралығында сатылуда. Кез келген дүкеннен таба алмайсыз. Тек белгілі бір сауда орындарында да ғана сатылуда. Осыдан 4 ай бұрын басталған қант мәселесі халық арасында әлі дүрбелең туындырып отыр. Өйткені бұның салдарынан қантты тұтынатын отандық өнім өндіретін кондитерлік шағын кәсіпкерлерді айтпағанда ірі кәсіпкерлердің өзі де жабылуда. Ұлттық қауіпсіздік комитет төрағасының бұрынғы орынбасары Самат Әбіштен жауап алынып жатыр. Бұл жөнінде Ұлттық қауіпсіздік комитет төрағасының орынбасары Асқар Әмірханов айтты. Бірақ ол тергеу амалдарында Самат Әбіштің статусын, яғни күдікті немесе куәгер екенін нақтыламады. Айта кетейік, биыл қаңтар айында мемлекет басшысының өкімімен Самат Әбіш Қазақстан Республикасы Ұлттық қауіпсіздік комитет төрағасының бірінші орынбасары лауазымынан босатылған еді. Первый заместитель председателя Самат Әбіш. Самат Әбіш тергеу орбитасында ол жауап беріп жатыр. Оның статусын білмеймін, бірақ оның дәл қазір Қазақстанда екен білем. Самат Әбішті өзім көрмедім. Менің ойымша тергеу амалдары жүріп жатыр. Ол сонда болу керек. Ақжарқын Тұрлыбайдың ісіне қатысы бар деп танылған нигериялық азамат Қазақстанға экстрадициялануы мүмкін. Оны жүзеге асыру үшін еліміздің ішкі істер министрлігі тиісті шаралар жасап жатыр. Ведомствоның мәліметінше қазір азаматты елге алдыру мақсатында қажетті материалдар Интерполдың Нигериядағы ұлттық орталық бюросына жолданған. Еске салса, Қазақстанның ұлттық орталық бюросы Нигериядағы Интерполға есірткі құралдарын немесе психотроптық заттарды заңсыз дайындау, сақтау, тасымалдау қылмысы бойынша сұрау салған. Соның негізінде 20 маусымда халықаралық іздеуде жүрген Адиндо Нонсо Фортуна есімді Нигерия азаматы ұсталған болатын.
Алматыда ер адам 83 жастағы қарияны тонап кетті. Оқиға Әуезов ауданында түскі уақытта болған. Күдікті аулалардың бірінде зейнеткерді аңдып, оның мойнындағы алтын алқасын алып қашқан. Арам пиғылын жүзеге асырмақ болған ер адамның бұл әрекеті бақылау камерасына түсіп қалыпты. Сорвал цепочку. Женщина. Отдел полиция Уповыск района. Орлык фактысы бойынша бізге арыз түсті. Әуезов ауданы 10-шы шағын аудан, 15-ші үй маңында қылмыс болғаны жөнінде түсті. Біз арнайы тергеу жедел тобын құрып, күдіктіні қолға түсірдік. Ол бұған дейінде осындай қылмыс жасағаны үшін сотты болған. Қазір тергеу амалдары жүріп жатыр. Елордада Есіл ауданының Қорғалжын тас жолының бойында қураған шөп өрті өшірілді. Тілсіз жау бүгін сағат 05:55-те толығымен сөндірілген. Өрт ошағына төтенше жағдайлар министрлігінің Ми-8 тікұшағымен 27 рет 81 тонна су шашылған. Сонымен қатар 86 қызметкер мен 14 техника жұмылдырылды. Қаза болғандар мен зардап шеккендер жоқ. Өрт сөндірушілер қызыл жалынмен 2 тәулік бойы арпалысқан. Нұрсұлтан қаласы төтенше жағдайлар департаментінің алдын ала болжамы бойынша өрттің тұтануына отты абайсыз қолдану болуы мүмкін. Алматыда табиғат аясында рұқсат етілмеген жерлерде от жаққандар анықталды. Медеу аудандық төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері мен еріктілер және тәртіп сақшылары орман өртінің алдын алу мақсатында Мұстау мен Алмарасан шатқалдарында рейд жүргізген болатын. Нәтижесінде ережені елемеген 5 адамның іс-әрекеті әшкереленіп, оларға ескерту ретінде хаттама толтырылды. Егер осы жағдай бір жыл ішінде тағы қайталанса, 90 мың теңге көлемінде айыппұл салынады. Қазіргі таңда сенбі, жексенбі және демалыс күндері арнайы мобильді топ құрылады. Және осы уақытқа дейін орман өртін алдын алу бойынша жұмыстар атқарып келді және әрі қарайда жұмыстар атқарылады. Бүгінде Медеу ауданында орман өртінің алдын алу мақсатында 50-ден астам рейд жүргізіліп, 28 азаматқа әкімшілік хаттама толтырылған. Одан бөлек 20 мыңға жуық адам қауіпсіздік ережелерімен танысқан. Құрметті алматылықтар, осы қоршаған ортамызды таза ұстайық, өрттердің және тағы да басқа төтенше жағдайлардың болмауына бірге жұмыс істеп атқарайық. Түркияның Мугла провинциясында орман өртеніп, қызыл жалын желмен тез тарап жатыр. Тілсіз жау жергілікті уақыт бойынша кеше кешкі сағат 8-де Марбарис демалыс орнына жақын Бордубет ауданы маңында тіркелген. Сала мамандары қазір өрт сөндірушілерден бөлек 2 тікұшақ жұмылдырылғанын айтады. Ақпарат көздерінің дерегіне сәйкес жалынның неден шыққаны белгісіз. Әзірге табиғи апаттан зардап шеккендер туралы мәлімет жоқ, алайда ел билігі былтырғы жағдай қайталанама деп алаңдап отыр. Ол кезде 13 провинцияда орман өртеніп, 100-ден аса адам жарақат алған еді. Ал ақшының Майами халықаралық әуежайында ұшақ өртеніп, бірнеше жолаушы зардап шекті. Ұшақ бортында 126 адам болған. Авиациялық департаменттің мәліметінше әуе кемесінің шассиі жерге қонған кезде бұзылып, соның кесірінен өрт шыққан. Red Air әуе компаниясына тиесілі ұшақ Доминикан Республикасының Санто-Доминго қаласынан келген. Үш адам ауруханаға жатқызылса, қалған жолаушыларға дәрігерлік көмек қажет болмапты. Құтқарушылар өртті дер кезінде тоқтатып, жанармайдың ағып кетуін алдын алған. Ел жаңалықтарына ойсайық, Абай, Ұлытау және Жетісу облысындағы автомобильдер үшін тиісті цифрлық белгі ұсынылды. Елдің ішкі істер министрлігі жаңадан бөлінген 3 облысқа, оның ішінде Абай облысы үшін 18, Жетісу облысына 19 және Ұлытауға 20 кодын белгілеп отыр. Айта кетейік, Қазақстанда өңірді сәйкестендіру үшін көлік құралын тіркеуде тиісті код қолданылады. Бұған дейін 1-ден 17-ге дейінгі цифрлар пайдаланылған еді. Екі қолға бір күрек таппай жүргендер үшін зор мүмкіндік. Елімізде бос жұмыс орындар жәрмеңкесі алғаш рет онлайн өтеді. Оған 18 бен 35 жас аралығындағы жұмыссыз азаматтар қатысады. Шара 27 және 29 маусым аралығында өтеді. Электронды еңбек биржасы арқылы жүргізілмек. Ол үшін еңбек.кз порталында тіркеуден өту керек. Сайттың басты бетіндегі жәрмеңке баннерін басып, қатысу ережелерімен және бағдарламамен танысуға болады. Айта кетсек, жәрмеңкеде 800-ден астам бос жұмыс орны ұсынылмақ. Қазақстанның жетекші жұмыс берушілері онлайн өзін таныстырулар өткізіп, жұмыс шарттары жайлы, қолда бар әлеуметтік топтамалары жайлы, бос жұмыс орындары жайлы айтып, қызығушылық танытқан азаматтармен бейне сұхбаттар өткізеді.
Осылайша бос жұмыс орындар онлайн жәрмеңкесі жұмыс іздеуші жұмыс берушілер үшін де және де тұрақты сенімді жұмысқа орналасам деген жұмыс іздеушілер үшін де пайдалы деп сенеміз. Құрметті көрермен, бөлісер қызықты ақпар болса, редакциямыздың 275-20-48 нөміріне хабарласыңыздар. Сондай-ақ 8777-046-33-33 WhatsApp желісі де іске қосылды. Айтар ақпар әзірге осындай болды. Қорытынды жаңалықтарда қайта жүздескенше.